Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздерге шалбардың алдыңғы замогын қалай тігілуін көрсетемін. Ұнаса лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті басыңыздар. Келесі түсірілімді жіберіп алмау үшін Инстаграмға да тіркеліңіздер. Дос-жаран, туысқандарыңызға да менің YouTube каналымда тарқатып отырыңыздар. Олар да көріп, үйреніп алсын. Кәні кеттік, қалай тігуін көреміз. Міне қазір біз мына шалбардың мына жеріне замокты қалай тігеміз. Ол үшін бізде мынандай замок алдым үшіге жететіндей. Енді мына жоғарғы жағы. Осы бірінші біз жоғарғы жағын түзу етіп, бұлай көктеп аламыз. Міне. Мінеке бұны көктеп алдық. Енді бұны ашамыз. Ашамызда мінеке көрініп тұр. Осы жерден, мінеке, мына жерден, мына жерге шейін 1,5 сантиметр алып белгілейміз. Мінеке. Енді осы белгілеген жерден, және біз осы жерден бүйтіп, міне белгілеген бордан осылай көктеп аламыз. Мен қыздар қиғаш көктеймін. Бұл ары-бері жыртылып кетпеу үшін бұны бір тіккенде екі жақтама тігіс деп айтады. Мына жерден тігіс, мына жағынан тігіс болып көрініп тұрады. Ары-бері ауып кетпейді еш уақытта. Ең соңына келгенде екі рет бүйтіп шаншыңыздар. Түйудің қажеті жоқ мүлде. Мінекей. Енді мен осылай тігіп алдым. Бұлай ашылғанда да, мына көрінгенде де осылай көрініп тұр. Енді бізге мына замокты осы жерге бүйтіп саламыз. Мінекей. Бұлай салып алдым. Әрегірек саламыз бүйтіп, ана темірі бізге неғылмау үшін инеге абайлау керек темірін. Мінекей қойып көрдік. Енді бізге бұл жерден қазір бұлапқа шаншып алуымыз керек. Мінекей бұлай қойдық. Төмендеу қылып. Мына жерден енді біз осыған бұлапқа шаншып аламыз. И бұлай етіп. Міне бұлапқа шаншып алдым. Енді осы жерді және де ине жіппен тігіп шығу керек біз. Мен бұл тігіп атқаным, бұл сіздерге өте оңай, жеңіл тіксін деп майдалап көрсетіп отырмын. Мінекей, енді мына жерде кесіп аламын шегінде. Енді қарасаңыздар, қазір біз осы жерден машинаман бұлай тігіп шығамын. Енді бізге мына бұлапқаның қажеті жоқ. Міне бұлай қоямыз енді. Қойдым бүйтіп, енді инені сұғып алып, осы жерден біз тігіп шығамыз. Жерге келгенде мен әзір мына емді ары қарай өткізіп жіберемін замоктың. Міне осылай тігіп шықтым. Енді замокты сырып аламыз да. Түзеп қояйын, аз көруге ыңғайлы болатын. Міне замогымыз астыңғы жағы тігілді. Енді үстіңгі жағын осылай қоямыз.
әсіресе мына жерлеріңіз тегіс болу керек, қыздар. Сөйтіп, бұл жерге де булавка шаншып аламыз. Мінекей. Біреу. Мына жерден шаншимын. И мына соңынан шаншып көремін. Міне шаншып алдық. Енді мынаяқтан қарағанда біздің замогымыз былай тұр. Осы замоктың үстінен біз сызып аламыз. Мына бетінен саламыз. Мінекей. Осы жерден өзі қолдарыңызға байқалады замок қаяқта тұрғаны. Міне. Енді мен осылай тігіп шығуым керек. Міне шалбарлардың алдын көрсеңіз, осы жерді гульфик деп айтады. Біз бұрын оқығанымызда осыны гульфик дейтін. Қазір мен осының сыртынан тігіп шығамын. Міне бұлай алып алдым, ішіне салам қолымды. Енді осы жерден бастап қолман тігіп шығамын бүйтіп. Тура осы сызықтан тігуіміз керек біз. Соңына келгенде біз екі рет былай тігіп аламыз, түйіндемейміз. Мен әзір қырқып аламын. Енді мына булавкаларды алып, қазір біз замокты ашып көреміз, қалай тұрғанын. Мінекей ашылды, не көрініп тұр. Қазір замокты сырамыз. Міне сырғанда әдемі ашылып тұр. Бүйтіп қарасаңыз, бұл жақта тігіс түскен. Қазір мына замокты қайтып жауып, біз осы сызған тіккен жерімізбен бұлай тігіп шығамыз. Бұны тігу үшін біз машинада осылай қойып аламыз. Ішіне кіргізіп, бұны кіргіздім бұлай. Енді осы тігістің үстінен мұқият қойып тігіп шығамыз. Закрепка бересіз, şimdi тігеміз. Енді тігіп шығамыз. Мерде менің замогым пластмассовый, абайлап өту керек біз. Өткіздірдім. Круглый болу үшін сәл қойып алып, тағы бүйтіп алып бұрамын. Енді осы менің мынау қолман тіккен жерімнен тігіп шығамын. Міне тігіп шықтық. Қазір көрсетемін сіздерге. Міне тігіп шығып ек, мынандай әдемі болып шықты. Жіптерін кесіп тастайын. Мінекей осылай шалбардың алдыңғы жағына осылай замок салуға болады. Қазір біз мына жіптерімізді алып тастаймыз. Міне оңай алынады. Алып тастайын. Барлық тігістерін алып тастаймыз әзір үстіп. Мына жерде де бір тігісіміз қап кетіпті. Бұны да алып тастасақ. Міне қыздар, мұқият қарап көрсеңіздер, осылай әдемі болып үйреніп аласыздар. Өте жеңіл. Басқа ютубтан қарасаңыздар, олар осы жерге бір мата жалғайды, және бір мата жалғайды. Сол үшін мен өте жеңіл түрін көрсеткенмін. Матаны жалғамай-ақ өзінен шығарып тұруға болады. Енді мынағында әдемі келсін, сұлу болсын десеңіздер,
Мынаны да былай кесіп, өзіне тақап кесіп тастасаңыз да болады. Тұрса да ешқандай ешнәрсеге мешать етпейді. Міне осы замок салуы, қалта салуын өткенде видеода көрсеткенмін. Қазір мына замокты қалай салуын көрсетіп отырмын. Мінекей біз шалбардың замогын да тігіп аяқтадық. Мұқият қарасаңыздар өте жеңіл, оңай түрінде көрсетіп қойғамын. Келесі түсірімде сіздерге осы шалбардың ременін қалай салуын көрсетемін. Ұнаса лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті басыңыздар. Келесі түсірімді жіберіп алмау үшін. Келесі видеода кездескенімізше сау болыңыздар.